Сәлем достар, бүгін сіздермен тауық етінен өте дәмді тамақ жасайтын боламыз. Ең алдымен тауықты алып, сыртындағы терісін алып тастаймыз. Сосын оған тұзымызды себеміз. Үстінен қара бұрышымызды себіп, және де қызыл бұрыш сеуіп, маринадтап қоямыз. Табамызды отқа қойып, үстінен май құйып қыздырып аламыз. Майымыз қызғаннан кейін біздің маринадталған тауықтарымызды саламыз. Тауықтарымызды екі бетінен қызартып пісіріп аламыз. Тауықтарымыз қызарып піскеннен кейін бетінен туралған пиязымызды саламыз. Пиязымызды да жақсылап қуырып аламыз. Пиязымыз қызарып бастаған кезде араластырып, кішкене су құйып қоямыз. Суымызды құйып, бұқтырып пісіріп аламыз. Одан кейін сметанамызды саламыз. Сметананы салғаннан кейін жақсылап араластырып қоямыз. Жай отта пісіреміз. 10-15 минутқа бетін жауып бұқтырып аламыз. Піскеннен кейін осындай болады түрі. Дәмі өте ерекше әдемі болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Қасына гарнирға өз қалауыңызбен жасасаңыз болады. Менде картопты пюре болды. Қасына салып, әдемі етіп дайындап қоямыз. Астарыңыз дәмді болсын. Рецепт ұнаған болса, маған подписаться етіп қойыңыздар және лайк басыңыздар.